Ассалаумағалейкум, тағы да қайырлы түн баршаңызға. Біз бүгін міне Өскеменге жетіп, дайындалып, міне құдалықтың заттарын бәрін дайындап, біз, құдай қаласа, ұйықтап, ертеңгісін сағат түскі 2-де той басталады, құдалық, сырға салу. Мына жақта мамалар тамақ ішіп отыр. Мадина, күт мені, ұзатып алып кетемін, иншалла. Бізге сәттілік, бауырларыма рахмет көп көп қасымда жүрген. Алдарың қалай, достар? Біз тойға дайындалып, магазин іздеп жүрміз Өскеменде. Хамо, Аслан, Ерасылдар тоже өздерінің жұмыстарын бітіріп, мамалармен тұрып, құдай қаласа, сағат 3-ке таман той басталады. Бірінші сырға салу, құдалық, бәрі бірдей болады рәсімдердің. Сәттілік бізге. Осындай қолдау көрсетіп жатқандарыңызға рахмет, өте қатты қуанып жатырмын. Көп адам танып, баталарын беріп, тілек дұғаларын беріп жатыр. Ең адамның ең жақсы қасиеті ол басқа адамның қуанышына прям қуану ғой. Сол қасиеттеріңіз жоғалмасын. Қайғыда бірге мұңдасып, қуанышта бірге қуанып жүре берейік. Барлықтарыңызды сүйдім, рахмет көп көп. Құдай қаласа, 2 сәуір күні қосылайық та той көріңіздер бәріңіз. Ассалаумағалейкум, достар, қайырлы таң, амансыздар ма? Біз Өскеменде Аслан екеуміз салон таппай жүрміз қой, салон. Алейкум, достар. Салон красоты бар ма? Шаш алатын парикмахерский. Мынаны жөндейін десем, салон жоқ қой, салон. Йоу, достар, бір сағат болды салон іздеп жүрік, шаштар айқайлап кеткен. Зато мынандай жер тауып алдық. Ертіс! Мынау не деп айтатынын білмеймін, бірақ еще мынандай нәрселерді көріп жатсың мына жерде. Вообще өмірімде бір рет көріп отырмын мынандай нәрсені. Мына Ертіс өзені екен. Бірге болды. Ертіс деп аталады. Неужели, достар, таптық салон, әйтеуір істейін деп жатыр. Ана отырысың, ана аш қарын. Мінекей, құрметті достар, мен мына салонда Сәуле деген кісіге келдім. Отвечаю, бар ғой, дерзкий укладка істеп жатыр, по идее, от души нам чисто ұнаған үшін мен қазір салонның рекламасын сатып қояйыншы. Осы кісіге келіңіздер. Мінекей, достар, шықтық. Өзіме очки дарить еттім, Асланға да очки алып алдық бір бірден. Саған өзімдікін беремін үйдегі, ұнап жүр екен ғой саған осылай. Қалай өз өзін тезден көресің? Айтшы. Это было в 2018 году, а сейчас 21. У меня голос поменялся. Е, жігіт болып қалды. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң баршаңызға, қалайсыздар? Бұйыртса, тойға дайындық. Бүгін сағат 4-те той бізде. Қазір барбершопқа баратырмыз. Сақалымызды сәл қысқартып, әдеміленіп. Дадик, көңіл күй қалай? Братан. Мына район, в общем, Кішіті деп аталады. Супермаркеттер бар. В общем, мына жақта әлі қар кетпеген. Өскемен деген жазуымен. Мына жақта әлі қыс болып жатыр. Сағат 3-те той, 3-ке. Ой, бісміллә. Міне, Өскемен.